Сәлем балалар, көңіл күйлерің қалай? Ертегі тыңдауға дайынсыңдар ма, балалар? Бүгінгі тамашалайтын ертегілеріңіз Түлкінің қонақтары. Лай, лай, лай. Бүгін менің қонақтарым келеді. Мен дастарханды керемет, өте дәмді тағамдарға толтыруым керек. Мен қонақтарымды тамаша дастарханмен күтіп алуым керек. Лай, лай, лай. Мінекей, дастархан да дайын. Қонақтардың келетін уақыты да болып қалған сияқты. Ой, міне, міне келе жатыр екен ғой қонақтарым менің. Қош келдіңдер. Қонаққа шақырғаның қандай жақсы болды. Қарнымыз аш болып, не істерімді білмей отқан едім. Ой, керемет дастарханың. Қош келдің, қоянжан. Қош көрдік, түлкіжан. Ой, дастарханның кереметін-ай, қандай тамаша. Бүгін бұндай тағамдарды өмірде жеп көрмеппін. Жегім кеп тұр ғой. Мынаны алсам екен, мынаны алсам екен, қалай не қылсам екен? Болам. Иә, иә, болады. Барлығы сендер үшін. Маң-маң басып, аю да келіп қалған сияқты. Қош келдің, аюжан. Төрлет, төрлет. Қош көрдік, түлкіжан. Аудаң-аудаң басып, әрең жеттім ғой, уф, шаршап. Ой, мынау не деген дастархан? Мына жерде балық бар екен, қарным аш болып тұрған-ай. Төрлеттіңдер, дәмнен ауыз тиіңдер, барлығы сендер үшін. Алыңдар, алыңдар, жеп ішіп отырыңдар. Ой, мен Васьканы ұмытыппын ғой. Мен оны күтіп алуым керек еді. Сендер отыра тұрыңдар, мен қазір Васьканы алып келейін. Васька деген қандай жануар екен? А, оны білмейді екенмін. А, мен де білмейді екенмін, танымайды екенмін. Васька деген кім екен өзі? Жүр көрейік, жүр, жүріңдер, көрейікші алдынан шығып. Маған да қызық болып тұр, кім екен ол Васька? Ой, Васька, жақсы жетіп келдің ба? Қош келдің. Сені күтіп тұр едім. Мяу! Қош көрдік, түлкіжан. Тұра тұр, тұра тұр, түлкіжан. Мына жерде тышқан бар сияқты ғой. Қаштық, қаштық. Ай, басым, аяғымды езім. Ай, қашайық, Васька жеп қоймай. Васькадан қашыңдар. Қаш. Ай, әлгі менің достарым қайда? Қайда кеткен барлығы? Ай, бұлардың қашқанына қарағанда, Васька оңай жануар емес сияқты. Қой құрсын, мені жеп қоймай жатқанда, мен де қашайын. Мяу! Түлкі? Қайда кетті түлкі? Жаңа достарым бар деп атқан. Достары да жоқ, өзі де жоқ. Ой, мына керемет дастарханды мен үшін жасаған ба? Достары қайда екен? Мына дайын тамақ обал болмасын, жеп тауысып тастайын. Одан кейін түлкіні де, достарын да іздеп табармын. Қарнымды тойдырып алайын. Ням, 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 ням. Ням, ням, ням. Тәттісін-ай, мына тамақтардың тәттісін-ай. Ой, қарнымды да тойдырып алдым, балалар. Енді маған көмектесесіңдер ма? Мен түлкі мен достарым іздеп табайын. Ал онда сау болыңдар, балалар.